Қазақстанда туризмді дамыту мәселесі күн тәртібінен түспей отыр. Мәдени тарихи құндылықтарға толы ұлы даланың кереметін насихаттау жұмыстары, турист тарту жолдары әлі күнге дейін толық шешілмей жатыр. Пандемия кезінде сыртқа шыға алмай қалған қазақстандықтар ішкі туризмге бет бұрған еді. Теңізі бар, таулы орманды аймағы бар, шипалы өзен көлге бай, тарихқа толы Қазақстанның тамашасын көруге инфрақұрылым кедергі болды. Әуе жолынан бастап темір жол мен автожолдардың сапасы мен бағасы күйіп тұр. Қарапайым әжетхана салып қоюды да үкімет пен әкімдіктер шеше алмауда. Турист болса маршрут жоқ, маршрут барда инфрақұрылым жоқ, инфрақұрылым болса ұсынатын өнім жоқ, біреу болса біреу жоқ, шамасы бұл салада жүйелі жұмыс жоқ. Тарихта өткен ұлы тұлғалардың кесенелері бүгінгі таңда туристік нысан қызметін атқарса, сол орынға келген қонақтар үшін қарапайым жағдайлардың жасалмағанын көреміз. Мысал үшін Шымкент қаласында орналасқан Ибрагим ата, Қарашашана тұрғындар тарапынан асар жолымен салынған әжетханалар ешқандай санитарлық талаптарға сай келмейді. Басына күн түскенде құдайын еске алып шенеуніктер жиі баратын әулие жерлердің де инфрақұрылымы сын көтермейді дейді депутаттар. Оның ішінде бекет атадан жақсы білесіздер, осы басымызға қиындық түссе үкіметтің басшыларынан бастап бәріміз сұраған жүгіреміз атадан медет сұрап. Ол жердегі инфрақұрылым қазір талапқа сай емес деп айтуға болады. Көбінесе осы жергілікті азаматтар өзен мұнай газдың көмегімен сол жасалды көп зат. Ол жерде ұлы сөзді ұят жоқ деген, мына әжетхана мәселесі дұрыс шешілмеген. Күніне 400-800-ге дейін адам сөйлеуге барады. Мына бекет ата кесенесі бойынша өзіңіз жақсы білесіздер. Осыдан бір 5-6 жыл ол жерге жолды болған жоқ. Қазір жол салынды, жолдың арқасында енді инфрақұрылым да келеді. Сондықтан ол басында ол грейдердің алдында вообще адамдар жаяу баратын. Мәдениет министрінің айтуынша, бәрі тамаша, тіпті турист тартуда рекордтық көрсеткішке жеттік деп отыр. 21-ші жылы отандық демалушылардың саны 6,9 миллионға жетті. Биыл болжам бойынша бұл көрсеткіш 8 миллион туристке дейін өсуі керек. 8 миллион дегеніміз Ерлан Жаханович рекорд. Бұл рекорд болады. Шетелдік туристерге келетін болсақ, жыл басынан бері елімізге 3,1 миллион адам келген. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 3 есе көп. Алайда туризм саласында проблемалар бойынша үкіметке сауал жолдаған депутат Бейсенбаев алдарына келген мәдениет министрінің жауабына қанағаттанбады. Сонымен қатар сіздер жаңа миллиардтаған бюджетті еліміздің туристік әлеуетін талдауға, сонымен қатар өз мамандарыңыздың шетелдік сапарларға оңды-солды баруына, түсініксіз телеканалдардан киіз үй мен ұшып жүрген бүркіттің бейне материалдарын тираждауға уақыттарыңызды кетіріп жүрген кезде біздің туристік нарықты көрші елдер еленіп отырғаны бар. Қазақ тіліне қатысты пікір айтамын деп басы дауға қалған Чоко холдингінің негізін қалаушы Рамиль Мухаряпов қазақстандықтардан кешірім сұрады. Оның мемлекеттік тілді кемсіте сөйлеген сөзі әлеуметтік желіде қызу талқыланды. Желіде тараған жиында компания басшысы ресейліктермен кездесуінде қазақ тілінде жауап беру мәдениетті көрінісі емес деп айтқан. Бизнесмен Мухаряпов адам орыс тілін расымен білмесе жарайды. Қазақ тілінде жауап беру біртүрлі әрі ұлтшылдық, бұл мәдениеттің көрінісі емес деді. Мухаряпов Чока холдингінде туристік қызметтер, интернет дүкендер, тағам тасу қызметтері бар. Мәлім болғандай холдинг мемлекеттік тілде қызмет көрсетпейді. Осылайша қазақ жерінде кәсібін өрбітіп отырған кәсіпкер қазақ тіліне құрмет көрсетпеген үшін қазақстандықтар Чока холдингіне тиесілі қызметтерге байкот жариялауға шақырды. Сондай-ақ компания басшысынан кешірім сұрауды талап етті. Сенаторлардың айтуынша, қазақ тілінде тек қазақ қана емес, өзге ұлт өкілдері де сөйлеуі керек. Әрбір тек қана қазақ емес, қазақстандықтар қазақ тілін меңгерген өте дұрыс. Ол біздің конституция, басқа да заңдарда бар. Бірақ та біз түсінікпен қараймыз басқа ұлт азаматтарына. Ал енді басқа азаматтардың қазақ тілін мысалы жаңадай кішкене төмен баға беріп дұрыс қабылдамаған жағдай, мен іште өте нашар қабылдаймын. Ал депутат Бақтиярұлы мемлекеттік тілді қорлағандар сот алдында жауап берсін дейді. Әрине ол азамат артық кетіп қалды, өте артық кетіп қалды. Бұл енді әлеуметтік желіде көп талқыланып жатыр ғой. Әрине жаңа құзыретті органдар бар, оны қарайтын. Сондықтан да егер оны сотқа беріп жататын болса, ар намысқа тиетін сөздер де бар. Беріп жататын болса, сол құзыретті органдар өзінің бағасын береді. Сондықтан да тілді мен тағы да айтамын, жалпы тілді, оның ішінде мемлекеттік тілді жаңағы бір әзілге болмайтын болса, бір саясатқа айналдырған азаматтарды мен өз басым құптамаймын. Ендігі қоғам белсендісі Айбар Олжаев кәсіпкер
кәсіпкер Рамил Мухаряповтың үстінен құзырлы органдарға арыз түсіргенін хабарлады. Тілге қатысты туындағандау заң аясында шешілуі керек дейді белсенді. Ал қоғамның сынына іліккен кәсіпкер бизнесіне қауіп төнгенін сезді ме, бірден Қазақстан халқынан кешірім сұрады. Аздап түсінемін, бірақ жақсы сөйлей алмаймын. Ал енді сөйлеуге үйренуге тырысамын. Достар, тағы бір рет кешірім сұраймын. Сонда яқы Мухаряпов қазақша үйренетін айтып ақталды, ал компаниясы бірде мемлекеттік тілде қызмет көрсетуге көше бастады, алайда оның аудармаларында ақаулар баршылық. Forbes Қазақстанның мәліметіне сүйенсе, холдингтің ең ірі құрылымы Choco Travel 2018 жылы 74 миллион доллар табыс тапқан екен. Ұйымдасқан қылмыстық топтың 5 мүшесі жалған бухгалтерлік құжаттар жасап, капиталды елден шығарған үшін сотқа тартылды. Қаржылық мониторинг агенттігінің Алматы қаласы бойынша департаменті оларға қатысты сотқа дейінгі тергеуді аяқтады. Топ мүшелері 2018-2020 жылдар аралығында олардың бақылауындағы 25 компания арқылы 135 миллиард теңгеге жуық соммаға жалған шот фактуралар жазғаны анықталды. Бұл ретте мемлекетке контрагент сатып алушылар бюджетке төлемеген салықтар түрінде шамамен 39 миллиард теңге соммаға залал келтірілген. Сондай-ақ тергеу барысында контрагент сатып алушылардың бақылауындағы компаниялардың банктік шоттарына түскен қаражаттары шетел компаниялармен жалған шарттар жасасу арқылы республикадан тыс жерлерге шығарылғаны. Онда шетел валютасындағы қайтарылмаған қаражаттың сомасы 6,6 миллион ақш долларын құрағандығы анықталды. Сот үкімімен 5 айыпталушының барлығы кінәлі деп танылып, оларға 5 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру түріндегі әртүрлі мерзімге жаза тағайындалды. Тәркіленген 65 мың ақш доллар мен 20 миллион теңгеден астам қаржы мемлекет кірісіне айналдырылды. Тәуелсіздік алғанымызға 30 жыл толып отырса да, көрші Ресеймен шекарамыз толық шегенделмеген. Премьер-министрдің орынбасары сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді Қазақстан мен Ресейдің шекарасы 7,5 мың шақырымнан асатынын айтады. Бұл жайында ол сенаттың жалпы отырысынан соң өткен брифингте айтты. Осыған дейін делимитация жұмыстары толығымен аяқталған, бірақ демаркация, яғни арнайы белгілерді орнату жұмыстары бітпеген. Бас дипломат көршімен шекараны толық шегендеу жұмысы 2 жылдың еншісінде дейді. Оны бір 70%-дай демаркациядан шегендеуден өткізілген, енді қалғаны бір 30%-ы ол енді мына қиын жақтарда, тау жақтарда орналасқан, сондықтан ол бір тағы да қосымша 2-3 жылдай уақыт алады деп түсініп отырмыз. Әрине екі жақтан межелеу процесі біткен, сондықтан ол шегара қай жерден өтетінін нақты біліп отырмыз, тек қана сол шегендеу ғана процесс қалды. Сондай-ақ Ресей мен Каспий теңізіндегі шекараға қатысты тура осындай шарт әзірленіп жатқан көрінеді. Каспий теңізінің жағалауында 5 мемлекет бастапқы тік сызықтар мәселесін талқылап жатыр дейді министр. Тура осындай шартты біз Ресей мемлекетпенен дайындап отырмыз. Каспий жағалау 5 мемлекетті мына бастапқы тік сызықтар деген мәселесін талқылап жатыр. Бұл Ресей мемлекетпенен біз екі жақты деңгейде шешсек, онда болып жатқа белгілейтін шекара сызығын да аумақтық суларда және де балық аулау аймақтарды бөлуге мүмкіндік береді деп түсінеміз. Екі елдің бірлескен комиссиясы Қазақ-Ресей шекарасын шегендеу жұмысын 2007 жылдың шілдесінде бастаған болатын. Ал 2009 жылы шекарада арнайы белгілерді орнату жұмысына кіріскенді. Бұл процесс әлі жалғасуда. Оралдағы сорғы станциясын жөндеу кезінде кәріз суына батып кеткен Батыс су арнасының екі қызметкерлерінің өліміне қатысты тергеу аяқталды. Еңбек инспекциясының мәліметінше жазатайым оқиғаға жұмыс беруші кінәлі болған. 6 октября текущего года было завершено расследование. 6 қазанда зерттеу жұмыстары аяқталды. Қайғылы жағдайға коммуналдық мекеме кінәлі деп анықталды. Себебі қауіпсіздік шаралары сақталмаған, оқыту курстарын өтпеген. Комиссия істі құқық қорғау өкілдеріне тапсырды. Еске салайық, 1971 және 1982 жылы туылған екі жұмысшы кәріз желісіндегі жөндеу жұмыстарын жүргізіп қаза болған еді. Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директорының айтуынша, комиссия оқиғаның егжей-тегжейін толық зерттемеген және ол тергеу шешімімен мүлдем келіспейді. Коммуналдық компания негізгі ақау клапанда болған және оның бұзылу себебін анықтау қажет деп санайды. Барлық қызметкерлер авариялық құтқару жұмыстарын сақтау бойынша оқытылған және оны дәлелдейтін құжаттар комиссияға жіберілгенін де жеткізді. Барлық құжаттар заңды, сақтық шаралары жасалды. Ал актыда сот медициналық сараптама қорытындысы болған жоқ. Мен бұл мәселемен келіспеймін, өз құқығымды қорғаймын. Батыс су арнасы жауапкершілік шектеулі серіктестігінің басшылығы комиссияның қорытындысымен келіспейтін және өз құқығын қорғау үшін ары қарай жұмыстанатынын жеткізді.
Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры акционерлік қоғамы мемлекетті кәсіпкерлікті қолдау бағдарламаларының негізгі операторларының бірі. Мұнда негізгі қолдау құралдары пайыздық мөлшерлеме мен субсидиялау, кәсіпкерлердің несиелеріне ішінара кепілдік беру, сонымен қатар екінші деңгейлі банктер арқылы жеңілдетілген несие беріледі. Кәсіпкерлікті қолдаудың танымал бағдарламалары кәсіпкерлікті дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған ұлттық жобасы. Осылайша ағымдағы жылдың 9 айында өңірлік филиал 29 миллиард теңгеге 800-ге жуық жобаға қолдау көрсеткен. За 9 месяцев 2022 года по инструменту 2022 жылы 775 жобаға қолдау көрсетілді. Олардың барлығы да мемлекеттік бағдарламалар. Онда 2 миллиард теңгеге несие берілді. Қолдау алу тетігі өте қарапайым. Кәсіпкер екінші деңгейлі банкке несие алуға өтінім береді. Егер банктен өтініш қабылданса, онда дамуған банк арқылы несие береді. Мемлекеттік қолдау алған кәсіпкерлердің қатысуымен өткен пресс-тур барысында журналистер қор арқылы Батыс Қазақстандағы жалғыз қымбат құрал-жабдықтармен толыққан медициналық орталықта болды. Благодаря тому, что мы сейчас поставили это оборудование. Бізде бұл құрылғы арқылы көптеген науқастарға қажет емдом шаралары қабылданады. Бұл аппарат өте қымбат тұрғандықтан оны даму қоры арқылы сатып алдық. Қордан даму несиесін алған жобалардың қатарында ғимараттың қасбеттерін қаптау материалдарын шығаратын өндіріс орны бар. Бұған дейін қажетті материалдар шетелден тасымалданған еді. Сонымен қатар мемлекеттік бағдарламалардың шарапатын көрген осы ветеринарлық клиника. Бүгінде кәсіпкерлік субъектісі көптеген қызмет түрлерін көрсететін алдыңғы қатарлы клиникаға айналып отыр. Оборудование дорогостоящее. 142 миллион теңге несие алдық. Бұған дейін 14%-пен несие алуға өтініш білдіріп, алайда өте қымбат болғандықтан қоя тұрдық. Кейін даму қоры арқылы 8%-дық жеңілдетілген кредитке қол жеткіздік. Бүгінде міне клиникамыз дамып, тұтынушыларымыздың қатары артып келеді. Даму қорының филиалы өңірдегі барлық кәсіпкерлерді мемлекеттік бағдарламаға белсенді қатысуға шақырады. Мекенжайы Орал қаласы Темірмасен көшесі 67-2. 25 қазан Республика күніне орай әскери кафедра білім алушылары ардагерлермен кездесті. Іс-шараға университеттің оқытушылары мен Германиядағы кеңес әскери және батыс әскери тобының ардагерлері, қоғамдық бірлестігінің төрағасы Кәрім Сабырлы Сүлейменов және ардагер ұстаздар Майдан Қабатайұлы Бралиев пен Балуаш Бақышлы Трайсов қатысты. Кездесу барысында бір кездері Германия мен Варшава елдерінде әскери борыштарын өтеген ардагерлер жастарға әскери жайында әңгімелеп естеліктерімен бөлісті. Кейінгі ұрпаққа әскери патриоттық әңгіме айтып, соларды болашақ офицерлер бағдар беріп, елдің сүйіспеншілігіне бауылып жаңағы келе жатқан республика күніне орайластырған осы шарамызды өткізіп жатырмыз. Әскери бөлім студенттері ардагерлермен кездесуде оларға сұрақ қойып, жауап алуға мүмкіндік алды. Кештің мақсаты соғыс ардагерлеріне құрмет көрсету, жат жерде көз жұмған жерлес азаматтарды еске алу және жастарға патриоттық тәрбие беру болып табылады. Елді қорғау бұл әрбір азаматтың міндеті, абыройы. Біздің балаларымыз өте жақсы үлкен әсер алған болар деп ойлаймын, алып отыр. Енді кіргенде бір көрді қандай, шыққандай қандай настроениемен көргендер. Осында кездесуге біздің балаларға, бәріне, азаматтарға керек. Шара соңында Германиядағы кеңес әскері мен бас әскери тобының ардагерлері қоғамдық бірлестігінің төрағасы Кәрім Сүлейменов қонақтарды мерейтойлық төсбелгілермен марапаттады. Республика күнінің қарсаңында Жаңғырхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінде облыс әкімі Ғали Есқалиевтің қатысуымен салтанатты іс-шара өтті. Өңір басшысы өз жұмысын кеңейтілген мүмкіндіктермен жалғастырып жатқан жастар бастамасына дамыту орталығының қызметімен танысып, ұлттық құндылықтарды насихаттауға бағытталған жеті қазына жобасы аясында жас күйшілер байқауын тамашалады. Алдымен облыс әкімі Ғали Есқалиев пен университеттің басқарма төрағасы ректор Асқар Наметов қосалқы ғимаратта жұмысын бастаған жастар бастамасын дамыту орталығының лентасын қиып, салтанатты рәсімді жасады. Бұдан әрі қарай облыс басшысы жеті қазына жобасының ұлы далаға жайыптары бағыты бойынша өткізілген күй тектілік тереңі атты жас күйшілер байқауын тамашалады. Байқауда алдымен сөз алған Ғалина Жмединұлы университет ұжымы мен білім алушыларды республика күнімен құттықтады. Университет ұжымы қолдау көрсеткен облыс әкімдігіне ризашылығын жеткізді. Бұл орталықтың негізгі мақсаты жастарды тәрбиелеу және студенттердің азаматтық позициясын қалыптастыру. Жастар басқармасы дамыту орталығының негізгі бағыттарына мәдениет және өнер студиясы кіреді. Бұл мәдениет және өнер студиясы біз аграрлық техникалық университет болғанымен соның өзінде бізге келген белсенді студенттерді, талантты студенттерді соны халыққа таныстыру.
Қонақтар өнерлі талантты дарынды студент жастарды дайырлайтын жастар бастамасын дамыту орталығының тың бастамаларымен танысып, жаңадан ашылған жастар бөлмесін дыбыс режиссерімен ұлттық музыкалық аспаптар және гримдеу бөлмелерін ұлттық және заманауи би залдарын, мәдениет және өнер студиясын Жаңғырхан спорт клубын аралады. Облыс әкімі жоғарғы кәсіби білім ала жүріп, өнер мен спортты жандарына сергеткен жастармен, спортшылармен тілдесіп, өнерлерін тамашалады. Қазіргі таңда сол мәдениет және өнер студиясына 380 студент қамтамасыз етіліп отыр. Үш топтан тұрады, негізгі топ, екінші топ, сосын үшінші топ. Жеті қазына жобасы аясындағы күйшілер байқауына 5 институттың үміткерлері қатысып, жеке және топтық күй орындау шеберліктерін сынға салды. Еске сала кетсек, ел көлемінде басталған жеті қазына жобасы алдағы жылдың наурыз айында қорытындыланбақ. Ақтөбеде алғаш рет дене шынықтыру мұғалімдері арасында асық ату және 5 асық ұлттық спорт түрінен облыстық чемпионат өтті. Асық атуға 25 ер адам, 5 асықтан 10 қыз сайысқа түсті. Мұғалімдердің айтуынша, ойын баланың жүйке жүйесін нығайтады, есте сақтау қабілетін жақсартады және дәлдікке үйретеді. На самом деле, дети пока. Негізінде балалар бұл спорт түрі туралы білмейді. Мен дене шынықтыру пәнінің оқытушысы ретінде биылдан бастап 5 асықпен асық ату секциясын өткізе бастадым. Қазір балалардың қызығушылығы артуда. Асық ату бұл жай ғана ойын емес, дәлдікті, ептілікті және көшбасшылық қасиеттерді дамытатын спорт. Мұғалімдердің пікірінше логикалық ойлауға да оң әсер береді. Командамен де жеке де ойнай аласыз. Осы асыққа 2014-тен бастап қатысып жүрмін. 2014-та республикадан 4-ші орын алдым. Содан міне әлі ойнап келе жатырмын. Бұл асық өзіміздің ұлттық ойынымыз, ұлттық. Бұл жасқа қарамайды. Және де бұл асықты қазір қолға алып жатыр. Бұрын жас балдар ойнайтын көшеде, қазір біз сайыс қылып үлкен өтіп жатыр. Ақтөбе облысында асық ату ұлттық ойыны жақсы дамып келеді. Мұндай жарыстар оң өзара іс-қимылдың әлеуметтік ұйымшылдық пен достықтың жақсы үлгісі болып табылады дейді ұйымдастырушылар. Осы жылдың маусым айында аталмыш спорт түрінен облыстық федерация құрылып, асық ату ойыны Азия ойындарының бағдарламасына енгізілді. Бүгін Ақтөбе қаласында асық ату мен 5 асықтан тұңғыш рет облыстық турнир өтуде. Бұл турнирдің мақсаты 29 қазан 1 қараша аралығында Атырау қаласында өтетін Қазақстан кубогына іріктеу турнирі болып табылады. Турнирге облысымыздың 9 ауданынан және Ақтөбе қаласынан ересектер, яғни 18 жастан жоғары спортшылар қатысуда. Облыстық чемпионатта Байғанин ауданының қатысушылары жеңіске жетті. Асық атуда 1 орында Елдос Қожабаев иеленсе, 5 асық ойынында Ләззат Қабежан алтын медаль иегері атанды. Енді олар Атырауда өтетін жарыста Ақтөбе облысының намысын қорғау керек. Ол жерде ұлттық спорт түрлері бойынша ел кубогы өтеді. Үй сыртына төлі бастамасын оралдықтар қызу қолдап жатыр. Қала тұрғындары көк байрақты балкондарын әліп, өзгелерге үлгі көрсетуде. Орал қаласының тұрғыны Тыйшбай Тұртаев бірнеше жыл бойы шаңырағының төрінде ілулі тұрған көк тудың орнын бүгін ауыстырды. Келіншегімен бірге байрақта өз тұратын үйдің ең көрнекті жеріне іліп қойды. Желмен желбіреген көк ту алыстан көз тартып әдемі көрінеді. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев іссапарға шыққан кездері, әлемдік додаларда біздің чемпиондарымыз ел намысын қорғаған кезде ғана көк туымыз көтерілетін еді. Енді жұмыстан мысалы шаршап келе жатқан кезде балконымыздан өзіміздің көк туымызды көрген кезде бізді сондай мақтаныш сезімі орнап, жұмысымыздың шаршағаны басылып, өзіміздің ұлтжанды қазақ елінің азаматы екендігімізді білдіретіндей сондай сезімде күй кешеміз. Бұл бастаманы басқа қалалықтар іліп әкетті. Өйткені көптің көңілінде жүрген бұл челленджді бірден қабыл алдық дейді. Жүрек төрінен жол тапқан ұсынысты қолдаған жадыра да солардың бірі. Бүгін дүкеннен туды арнайы сатып алып, үтіктеп қыртысын жазып, үйдің ең жоғары қабатында желбіретті. Анталияда болған кезде әрбір үйдің, даже автокөліктердің, таксилардың ішінде де туларды мысалы болады іліп қоюға. Көптеген үйлердің қылтималарында, балкондарынан көріп жүрген болатынмын. Кеше осы Инстаграм желісінен естіп, жаңалыққа өте қуанып, өзімнің үйімнің қылтимасына ілуге бекем болып отырмын. Жастар да осы бастаманы қолдайды. Қала тұрғыны ретінде қолдаймын, бұл өте керемет бастама. Қазақ баласының жүрегі отаным, елім деп соғып тұруы қажет. Біздің бір туымыздың өзін көргенде кәдімгідей мотивация алып, жүрегіміз қазақ екенін сезіп, сондай дәрежеде боламыз. Біздер үшін маңызды деп ойлаймын, болашақ жастар үшін, өзіміз үшін, еліміз үшін пайдасы зор деп ойлаймын. Әлеуметтік желі қолданушыларының республика күніне құрмет ретінде мемлекеттік рәміземіз көк байрақты балконға ілу туралы челленджді оралдықтар осылай қабыл алды.
Уралда мех и кожа салонында жәрменке өткізілуде. Сәнді, әрі ыңғайлы ішіктерді қол жетімді бағада алып, және бөліп төлуге болады. Жәрменке Әлем Плаза сауда орталығында 22-23 қазан аралығында өтеді. Өзіңізге, анаңызға, әпкеңізге қалаған үлгідегі сәнді киімді осынан табаласыздар. Салонның 3 жылдығына орай ұйымдастырылып жатқан жәрменке саудасынан қапы қалмаңыздар. Урал қаласының тұрғындары бізді школьник сауда үйінде жасағаннан біледі. Ал қазір салон Әлем Плаза сауда үйінде жұмыс жасайды. Осы 3 жыл ішінде 3000-нан аса клиенттеріміз бар. Осы 3 жылдыққа орай 22-23 қазан күндері біздің мех и кожа салоны Урал сауда үйінде үлкен жәрменке өткізгелі отыр. Мех и кожа бутегі сіздерді Урал қаласы Әбілқайыр хан даңғылы 179 мекен жайында орналасқан Урал сауда ойын-сауық орталығында күтеді. Жәрменке күн сайын сағат 10:00-ден 21:00-ге дейін үзіліссіз жұмыс жасайды. Қазан айының соңы табиғи аң терісінен тігілген қарагүзен тондары мен үлбір ішіктерді қол жетімді бағада сатып алуға таптырмас уақыт. Союз меха компаниясы қолма-қол ақшамен, сондай-ақ 2 жылға дейінгі пайызсыз бөліп төлеумен тауарларды қол жетімді бағада ұсынады. Нарықта 30 жылдан астам уақыт бойы жұмыс істейтін Союз меха компаниясының жәрмеңкесінде тек табиғи теріден тігілген тон ішіктердің жоғары сапалы өңдеуден өткен 5000-ға жуық түрі бар. Ассортимент әйелдерге де, ерлерге де арналған модельдерді қамтиды. Уважаемые покупатели, мы рады сообщить вам, құрметті сатып алушылар, біздің Союз меха сауда орталығындағы ішіктер жаңа үлгідегі топтамалармен толығып жатыр. Соңғы үлгілердің саны шектеулі, сондықтан сатып алып үлгеріңіздер. Бізде қолжетімді бағада жылы әрі сәнді ішіктер бар. Өзіңіздің арманыңыздағы киімді бізден таба аласыз. Біз сіздерді күтеміз. Союз меха компаниясы Урал қаласы Сырымдатов көшесі 28-2 мекенжайында орналасқан Твой дом Кван сауда үйінде күтеді. Строитель аялдамасы 1-ші қабат. Аптасына 7 күн сағат 10:00-ден 19:00-ге дейін. Көрме 30-шы қазанға дейін жалғасады.